Және бір байқағанымыз, сіз сұхбаттарға көп келмейді екенсіз, көп көрінбейді екенсіз. Сон кездер. Сұхбаттар көп бермейді екенсіз. Өлсетін жаңалықтарыңызды жалып қаған шығарыңыз. Неге көп келмеймін? Таң шолпан болсын ке, таңғы хабарларда енді отыр білгермейсің деп сомен жаңа кайфтың бәрі бұзылатын болған екен. Қойшы соған ұйқымды қиып барғанша деп айтамын. Ол достан кейін бармаймын деп, бізде бүгін ашылып әңгіме айтамай қаласың да? Жоқ, біздерде біз жақсылап тұрып ашылып әңгіме айтасыз. Ал айтыңызшы, қандай жаңалықтарыңыз бар Алтынай ханым? Жаңа жыл келе жатыр деп. 2022 жыл несімен, қандай қызықтарға толы болды? Содан бастайықшы. 2022 жыл, енді біздің Қазақстанда қаңтар оқиғасы болмаса, қалғанының барлығы әйтеуір шүкір Аллаға шетелден пәтер алып деген сияқты мысалға. Жұмыстарымыз жүріп, Аллаға шүкір, қызым оқуға түсіп, екінші қызым үлкен оқу орнына түсіп, қуантып жатқан жай бар. Үлкен қыз 4-ші курсты бітіреді, Алла берсе жоғарғы санаттағы жаңағы студент болайын деп жатыр Алла қаласа енді. Шүкір енді оның барлығы. Шығармашылық, жаңа әндер жазып жатырмыз, бірақ та көбінесе енді біз ортаңғы буын әншілерді көбінесе былай 30-дан кейінгі жағы адамдар тыңдайтын болғаннан кейін ба, бәрібір біздің ескі әндерімізді сұрайды да. Содан кейін кәдімгідей жарайды деп ән жазып болғаннан кейін біраз сайттарға саламыз, дегенмен де ескі әндерімізге сұраныс болғаннан кейін ескі әндерімізді қайтадан жаңа өңдеп солай жасап. Сонда биыл шығармашылық концертті де жоспарлаған едім кішкене. Ол жағынан команданы дұрыс жинай алмай қалдым, қаражат жағы деген сияқты. Енді ол өздеріңіз білесіздер, мен енді сольный концерт берген кезде бірінші концерт, бір концерт бір концертке ұқсамайтын, одан кейін ол тірідей оркестрмен жаңағы әртүрлі қырымнан көрсеткім келеді да, мысалға жалықпау керек келген көрермен. Бұйырса, 2023 жылы соны Алла бұйырса деп отырмын. Біраз репертуарымды да дайындап қойдым. Енді костюмдер болсын, тіпті жаңаша бір бағытта блоктарымды, бәрі жоспарда дайындалып тұр, бірақ іске аспай қалды. Мейлі ол да қайыр шығар еді. Иә. Құла қалса 2023 жылдары осы жоспарлаған істеріңіз бәрі іске асын деп айтамыз. Алтынай ханым, жалпы айтыңызшы, енді әр отбасының өзіндік бір жаңа жылын құттықтау, тойлау рәсімі бар бұл айтқан кезде. Дәстүрі бар. Сізде қандай дәстүрлер отбасында? Тойлайсыз ба жалпы жаңа жылды? Жаңа жыл енді бәрібір жылдан жылға ауысатын болғандықтан жақсы ниетте болу керек. Мысалға оны тойлау, тойламау деген нәрсені қайта-қайта оны талқылаудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Енді қатты фанатит етіп шырша қойып деген сияқты ондай қазір уже жасамаймыз. Себебі балашаға өсіп қалды, олар кішірек кезде енді оларда ертегіге сеніп кішкене сондай солардың көңілін аулау үшін мен оны жасадым да. Мысалға кейбір кезде ислами тұрғыдан қараған кезде ол дұрыс емес ана мынау деп жатқан кезде мен ондайларға онша құлақ аспаймын. Себебі менің бала шағамның көңіл күйі маған маңыздырақ. Содан кейін олар өскенде өздері түсініп алады, түсіндіремін оның барлығын. Ертегі аяз ата деген сияқты. Отбасы бас қосу болады ма? Міндетті түрде бас қосамыз. Бір-бірлеріңізге тілек айтып, сыйлық сыйлап. Жаңағы енді осы Астанаға келгелі біз қаланың сыртына шығып кетеміз, сырғанақ тебуге деген сияқты. Енді қыс ауасында нағыз қыс осы Астанада болады ғой, сол себепті жаңағы сырғанаққа барып атқа мініп әйтеуір сондай керемет көңіл күй сыйлауға тырысамын отбасыма. Неше жыл болды биыл Астанаға келгеніңізге? 7-ші жыл болады Алла қаласа. Көзді ашып жұмғанша. Үйрендіңіздер ма суыққа? Маған аязына. Маған 7 жылда бәрін үйренбеді деген сияқты Астана тұрған. Жоқ, маған ұнайды. Қыс ауасы да ұнайды, өзім жақсы көремін қысты да. Енді бұл Алланың берген 4 мезгілде бар ғой Қазақстанда, соған мақтанамын мен. Жаңа жылда оливье салатын жасайсыз ба? Міндетті түрде ғой ол. Олсыз болмайды ғой. Ол дәстүрлі жаңағы әдетке айналып кеткен дәстүрлі жаңағы салат қой енді. Иә, дастарханда тұру керек. Міндетті түрде. Ол болмаса болмайды. Ет асылады дейсіз. Ет міндетті түрде. Екі тамақ жасалады міндетті түрде, немесе манты жаңағыдай
мына жақта ет болады, бір жағында манты болады. Яғни әнші Алтынай Жорабаева да ойлап қалмаңыздар, тек сахнада ғана ән айтып. Енді оны біледі менің оқырмандарым болсын, жаңа көрермендер болсын, жаңа мені сүйіп тыңдайтын өзімнің оқырмандарым барлығы біледі. Жаңа үй шаруасы болсын, табиғатқа шығып кететін бар жаңағы. Үй шаруасына да бір табан жақынсыз. Әрине, енді ол әйел болғаннан кейін ол жағы жайлапты бір шыбықпен айдап алып бала шағаны үй жинатып деген. Ондай да жасайсыз. Бір шыбықпен айдағаныңыз қиын екен. Сізді енді ол ана болғаннан кейін енді оның бәріне қазіргі балалар өздері басқаша болады ғой. Ол менің кеңістігім дегенгізде кеңістігің әссейін деймін сонымен. Қой айналайын, басымды қатырмай. Ана бір жағы инстаграмда бір көріп қалған ба, көріп қалған ба Сабиркиннің жағы вайнында жағы сабынды бүйтіп кесіп отырады да скальпельмен баласын. Сабының бәрі қай жақ кетіп отыр, сөйтсе сен екенсің ғой десе, мен у меня депрессия дейді ана баласы. Мен өзімнің нервімді успокаивать етіп отырмын деген кезде, мен саған қазір көрсетемін нервті қалай успокаивать деп, далаға шығарып қар күретіп қояды да мысалға. Сонда жаңағы депрессияға уақытында болмайтын болады деген сияқты ғой. Мысалы қазіргі балалардың көп бос болған сайын жаңағы депрессия дегенді үйреніп алған. Қазір менің уақытым жоқ дегенді мен ондайға қарамаймын мен. Мен қыз баласы болғаннан кейін өз заттарын жинап, жаңағы тазалыққа үйренген бала менің анамның үнемі айтатын маған. Тазалыққа, тазалықты жақсы ұстанған адам ол кез келген істі жауапкершілікпен қарайтын болады дейді. Кез келген істі аяғына дейін жеткізіп қарайды. Сондай. Адамның өсу өнуінде ең бірінші тәрбие құрал бұл әрине еңбек. Еңбекке баулу, еңбекті үйрету, еңбекті сүйдіру. Өйткені еңбектену арқылы ғана бала біреудің еңбегін бағалайды. Әрине. Біреудің еңбегін бағалайды. Жаңағыдай ғой, мысалы үйде көмекші қыз болып, үнемі ана жағы ваннада шаштары түсіп, бүйткен кезде анау жинап жүрген кезде өздері білмейді ғой. Бір күні өздеріне жинатқан кезде жаңағы дұрыстап сарайтын болады шаштарын.